Так. Хозяин. Компрессор не болған? Стук берді. Стук берді. Мотор өшіп қалады. Өшіп қалады. Кондиционер қосқаныз сразу өшіп қалады. Компрессорды алып ашқан кезде еще полный стружка Толып қалған. толып қалған, вот, майда. Основной причина, вот, вал кеткен. Вал. Мына іштер бәрі стружка. Мына жақтар ғана полный. Если просто компрессор өзін ауыстырып қоятын болсақ, бір апта или 2 апта жүреді. 2 аптадан қайтадан стук береді. Мына стружка қайтып, айналып ішіне кіреді. Соның үшін сразу өзінің радиаторы целый, бірақ бұл жарамайды. Мына іші мынандай болса да жарамайды. Әлін өткіземіз. Алюминий. Новый компрессор, оригинал, узлевой и радиатор. И полная система, трубка полный барлығы шешіліп, қайттан жуылып, қайтып орнына салынып істеледі. Мына бұл жарамайды. Бұл кететін причина, основной жүріп барған кезде, кондиционер қосқан кезде гидролдар есебінен. Резкий, мына подшипник постоянно айналып тұрады. Басындағы муфтасы үлкен оборотта, ремень үлкен оборот тұрған кезде, рез қосқан кезде ішіндегі мына поршалардың бәрін жуып алады. Бұғанда вот именно нагрузка мынаған түседі. И стук басталады осылай бастапқыда. Бірінші сағат тұрады и соңында тоқтайды. Сол үшін қалай қосу керек бұны? Сол үшін тұрған жерде жүрмей тұрып, қалай істеу болды да? Оталып тұрғанда ма? Оталып тұрғанда. Или механика болса, нейтралка шығарып, қосып алып, 15 секундтан кейін қайтып салып кетуге болады. Онда сонда кетпейді. Біз бұны кетіп барып қосып. Иә, 100 кетіп барқанда, скоростта кетіп барқан қосса, ол